Кенді Алтай тұрғындарының тыныс-тіршілігімен әлеуметтік-экономикалық қоғамдық-саяси дамуы турасында нақты ақпарат таратып, мемлекеттік даму бағдарламаларының орындалу барысы туралы халықты хабардар етіп отырған Алтай телеарнасына биыл 65 жыл. Дәл осы жылдар арасында еңбек еткен аға буын қаншама, солардың бірі Алтынай Құдайберген қызы. Алтынай Мағзумова еңбек жолын 1985 жылы бастаған. 40 жылға жуық телеарнаның өркендеп өсуіне өз үлесін қосты. Ардагер диктор арнада қызмет еткен жылдары 9 директормен тығыз жұмыс істеген. Оның айтуынша әр басшы өзінше бірлеп жаңалыққа келді. Мен қай күн өзім санап көрдім. 9-шы бастық екен қазіргі бастығымыз Нұртас Сұлтанұлы. Әр бастық әртүрлі, әр қайсының подходы дейді ғой енді. Қарым-қатынасы да әртүрлі болады, бірақ та бәрлігінің мақсаты біреу ақ. Қандай да болғанда телестудияны, телеарнаны бұдан да жақсы, одан да ары қарай жоғарыға көтерсем деген. Жас келсе іске дейді қазіргі басшымыз заманауи, қазіргі өмірге байланысты осы телеарнаға өзгерістер енгізіп, жалпы мына жастарға да жұмыс жасауына жағдай жасап жатыр. Өйткені бұл өте тамаша деп ойлаймын мен енді өзім. Алтынай Құдайберген қызы дикторлықтың қыр-сырын жақсы меңгерген. Бүгінде жас буынға бар білген түйгенін айтып жол көрсетуде. Себебі ардагер үнемі өзіне жүктелген міндетті мүлтіксіз жауапкершілікпен орындайтын ұқыптылық басты қағидасы еді. Көп адамдар жалпы мына дикторлықты оңай мамандық деп ойлайды. Ойлайды, әдемі түрін болса болды, оқи салам, тұра салам, кете салам деп, олай емес. Дикторлықтың жалпы мына түбінде өте үлкен қажырлы еңбек жатыр. Тек қана келбетті бет әлпетпен қоңыр дауыстан басқа енді зор еңбек, еңбектену керек. Барлық әріптестерімен жақсы тіл табыса білген Алтынай Мағзумова қазіргі таңда сол шақтарды қуаныш пен мақтанышпен еске алады. Мадина Сүлейменова, Саяжарас қыз, Александр Каримов, Алтай ақпарат.